жатыр мойнын қабынуы цервицит деп аталады. Жедел цервицит көбінесе жыныстық қатынасқа байланысты дамитын инфекция. Оның қоздырушыларына гонококктар, ақшыл спирохета, трихомонада, хламидиялар және ішек таяқшалары стафилококк және стрептококктар кіреді. Қабыну аймағы қызарып, жатыр мойы каналына сұйық қоймалжын секрет бөлініп шығады. Эндометрия қабатының қабынуы эндометрит деп аталады. Ол көбінесе аборттан кейін немесе босанғаннан кейін жатырға инфекция түскенде дамуы мүмкін. Оның өзі жедел эндометрит және созылмалы эндометрит деп бөлінеді. Жедел эндометритте аралықтың лейкоциттарлық сіңбелер пайда болады. Созылмалы эндометрит бұл жүктілікке қарсы қойылған спиральдар жатыр ішінде уақыт бойы қалып қойғанда немесе осы жағдайға байланысты жатырға инфекция түскенде дамиды. Қабыну сіңбелерінде лимфоидты жасушалар, плазмалық жасушалар, эозинофильді лейкоциттер көрінеді. Созылмалы қабыну нәтижесінде эндометрия атрофияға, кейде гипертрофияға ұшырайды. Соған байланысты атрофиялық және гипертрофиялық эндометритті бөледі. Жатыр полиптері оның мойын бөлігінде немесе денесінде өседі. Жатыр мойының полипі домалақ немесе бүрлі түрде көрініп, оның көлденеңі 1-1 сантиметрден аспайды. Жіңішке сабаққа ілініп тұрады. Полиптің үсті силиндрлі эпителиімен, кейде көп қабатты эпителиімен қапталады. Эндометрия полипі көбінесе жатырдың түбінде немесе бұрышында өседі. Полиптердің қауіптілігі біріншіден олардың сабақтарын бұралып қалуына байланысты некрозға ұшырауы мүмкін, қабынуы немесе қан кетуге себеп болуы мүмкін. Екінші сирек жағдайда олар қатерлі ісікке айналып кетуі мүмкін. Жатырдың қатерлі ісігі карциномасы оның мойын бөлігінен немесе денесінен өсіп шығады. Жатырдың мойын бөлігінің карциномасы әйел қатерлі ісіктердің ішінде бірінші орында тұрады. Ол жатырдың мойын өзегінен немесе қынап бөлігінен басталады. Кейінірек оларды бір-бірінен ажырату қиын. Қынаптан өсетін карцинома сыртқа немесе ішке қарай өседі. Жатыр мойнының карциномасы осы жердегі рак өзгерістерінің негізіне дамиды, яғни рагалды өзгерістер оларға аденоматоз, полип, ликоплакия, дисплазия, эндоцервикоз сияқты рагалды өзгерістерден кейін дамиды. Эндометрик карциномасының негізгі гистологиялық түрі аденокарцинома. Ол көбінесе 50 жастан кейін дамиды. Жалпы морфологиясы бойынша олар негізінен түлейтін, түлемейтін, жалпақ жасушалы рак, мезонефроидты және эндометроидты аденокарциномы деп бөлінеді.